Без девлет символларын бик бахаслар оша, хэм фэнни конференциялар оша, бик көп халкының, бик көп кишиларының Татарстандағыларының құнына түгіл, әбітін ұл вақытта Советлар Союзыдағы кишиларының фикірлерін Камчаткадан алып, Калининградқа хатты болған ешеген татарларының, хэм татар түгіл кишиларының де фикірлерін есепке алып, қабыл еттік бұ символларына. Бізге түрлі жерлерден бик көп хатлар келді, өзлерінің тәқдимлері білен. Шулар орасындан, яқшыларын жия, оларына илей, хәм саяси, хәм эстетик иләктен иләп, біз мына бүгінгі символларға келіп жеттік. Флагымыз біздің әне үш түстен тұрған, яшыл, ақ, қызыл. Әлі бақаслар бір, дегенмен, чыңшы ясағанда әйтіп біна кеттік. Не үшін яшыл үсте болуға дейінші, не үшін қызыл оста болуға дейінші, не үшін керісінше түгіл аның турында бек бір бәхәсләр болды. Не үшін яшыл, не үшін қызыл, не үшін ақ, әрбір түс турында бәхәсләр бек мұт болды. Әрбір түсіні қайбір кішілер идеологизировать еттілер, идеологияға бейлерге тырыштылар. Анда қайбірлері нендейдір мәкір көрді, қайбірлері яқшы ниет көрді. Мына шуннан олар бұл түрлі-түрлі түркім кішілерін бірлестіруге керек болды. Һәм шу ұшырақтағына біздің дәулет символдары қабыл етілерге мүмкін еді. Һәм біздің дәулет советі ол вақытта президентіміз Минтимир Шарипович Шаймиев еді. Дәулет советі рәйісі Фәрит Хайрулович Мұхамедшин еді. Бізге мен ол вақытта Конституция комиссиясының мына дәулет символдары бөлігін жетәкледім. Бізге депутатларға мына шушылай халықтың фикірін топлап депутатлық корпусын символдарына қабыл етерлік дәрежеге келтіруге мүмкін болды. Һәм алар мына бар. Қазіргі уақытта Ақ Барыс сыны екінші түрлі тіріп өзгертіліп, тәқдим етелерге тырышыла. Сіз бұл фикірге неше қарайсыз? Әлбетте оңа қарсы шығушылар бар, қарсы шықпайынша керісінше қолдаушылар бар. Сіз нәрсе деп айтар едіңіз? Әрбір кіші законны ихтирам етуге тиіш, һәм законға бойсынуға тиіш. Дәулет символы қабыл етілгенше, біз бүтін кішіге өз фикірін айтуға ерік бердік, мүмкіндік бердік. Алай ғына да түгел, фәнни конференциялар ұйыштырып, ғалимдерін бәхәсләштірдік. Һәм шуннан шыққан фикірлерге таянып қана біз бұл дәулет символларын қабыл еттік. Әйінді дәулет символы қабыл етілді ме? Аны фәқат ихтирам етуге керек, аны ұлыларға керек, аны өз ішіңде пайдалана білуге керек, һәм дәулет символлары ярдәмендә өзіңнің шәхесіңне тәрбиелерге керек. Шулай болғаш, бүгінгі күнде дәулет символларын өзгертерге тырышушылар, менімше, ол біздің дәулетшілікні нығыту ісі белән шұғылланалар деп әйтә алмаймын мен.